Тамыз айында іс-түссі жоғалған Қазақ ұлттық аграрлық университетінің профессоры Ағыбай Смағұловтың өлі денесі Алматы облысынан табылды. Марқұмды өлтірді деген күдікпен 1980 жыл туылған азамат ұсталды. Алматы облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, мәйіттің көмілген жерін күдікті азамат Қарасай ауданы аумағынан өзі көрсетіп берген. Қазіргі таңда тәртіп сақшылары күдіктіні қамауға алып, тергеу жұмыстарын бастап кетті. Ер адамның мәйіті қазіргі уақытта табылып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды.